Қазақ көрермендері қашанғы үнді, корей және түрік сериалын әздігіп теледидарға телміре бермек. Олардың орнын басар отандық телехикаялардың өндірісі қалай және жерлестеріміз қаншалықты бәсекеге қабілетті туынды жасай алады? Соңғы кезде еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрлігіне осы мазмұнда сауалдар жиі қойылып жүр. Осыған орай бүгін Астанада арнайы брифинг ұйымдастырылып, көпшіліктің көкейінде жүрген мәселелер кеңінен талқыланды. Кино мен сериал өндірісі бізде біраз жылдан бері қызу талқыланып жүр. Және дәл осы мәселеге келгенде көрерменнің талғамы өте жоғары. Алайда кез келген телеарна өз күшімен барлық қажеттілікті қанағаттандыра алмасы анық. Осыны ескерген ақпарат және коммуникациялар министрлігі өткен жылы мемлекеттің қолдауымен 40 телехикаяны жарыққа шығарды. Бұған қоса ондаған деректі фильм мен 100-ден аса әлеуметтік ролик бар. Бұл өзіндік рекорд болып саналады. Құрметті көрермендеріміздің, зиялы ортаның пікірлерін біліп отырмыз. Экранды шет елдік сериалдар жаулап алды деп жатқандары да бар. Сондықтан біз алдымызға ауқымды стратегиялық мақсат қойдық. Бұл мақсатымыз сапалы отандық телефильмдердің санын арттыру, көрермен талғамына сай жақсы сериалдарды түсіру. Сондықтан да бұл жұмысты жалғастыра беретін боламыз. Ақпарат саласына жауапты мамандардың бұл мәселеге білек сыбана кірісуі отандық медиа нарыққа кәдімгідей дүмпу әкелді. Әсіресе түсірілім топтар үшін керемет тәжірибе болды. Оның ішінде сценарий жазу, орын таңдау және әртүрлі заманауи эффектлерді қолдану мәселелері бар. Бұған қоса жанрлық бағыттардың да саны артты. Бұл тұрғыда хабар агенттігі жарыққа шығарған туындылардың орны ерекше. Мәселен, министр бүгінгі жиында жақында түсірілген «Батырлар жолы» телехикаясын таныстырды. Сонымен қатар агенттік қоржынына криминалды, комедиялық, тұрмыстық бағыттағы сериалдар қосылды. Және ең бастысы осы өнімдердің 95%-ы қазақ тілінде. Біз биылғы жылы өзіміздің телесериалдарды тек көпшілік көрерменнің назарына ғана ұсынбай, түрлі халықаралық байқауларға, жарыстарға ұсынып, сол арқылы қазақ халқының мәдениетін, қазақ ұлтының салт-дәстүрін күнделікті өмірдегі басынан өткеріп жатқан дүниелерін көрсетуді мақсат етіп отырмыз. Және де былтырғы жылдың соңында біз әйгілі азиялық Silver Wolf атты дистрибьюторлық компаниямен келісімшартқа отырған болатынбыз. Соның арқасында биыл оңтүстік шығыс Азия елдеріне, Сингапур, Малайзия, Индонезия секілді мемлекеттерге біздің фильмотекамыздағы үздік деген дүниелер сол жаққа да сатылатын болады. Осы отандық туындыларды басқа елдерге экспорттау мәселесі де өте жиі көтеріледі. Бұл бағытта хабар агенттігінің ауыз толтырып айтарлықтай жетістігі бар. Қазірдің өзінде агенттік өнімдері Азия мен түркітілдес елдер тарапынан қызығушылық тудырып отыр. Ең бастысы туындыларда ұлттық нақыштарымыз көрініс тауып, ұлы дала елінің ерекшеліктері бейнеленсе, дейді министр. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы бойынша халқымыздың салт-дәстүрін, тарихы мен ерекше құндылықтарын насихаттайтын теле өнімдерді баса назар аударып отырмыз. Әрине, көрерменнің көзқарасы әртүрлі болады. Сондықтан сериалдардың рейтингі де бірден артып кетуі мүмкін емес деп ойлаймыз. Ең бастысы осы жұмыстар шығармашылық топтардың кәсіби деңгейінің өсуіне ықпал етеді деп сенеміз. Министрлік пен отандық телеарналар осы қарқынды тоқтатпай, биыл да бірнеше сериал түсіруді жоспарлап отыр. Көрермендер тарапынан да соңғы кезде өз өнімдерімізге деген сұраныс артқан. Осылайша жүйелі қолға алынған жұмыстар бірте-бірте экрандағы шетелдік сериалдарды сырып тастайды деген үміт бар көпшілікте. Аслан Қаженов, Ғани Алшынбаев, Хабар 24, Астана.